Барлығыңызға сәлем, достар! Ой, қасымда кім? Не, я, привет. Ну, біздер мыналарды ашамыз, как всегда. Бізден мынау коллекция шықты. Қандай? Милые животные. Осындай. Ужастик шықты, ужастик. Мен жасадым. Да, осындай. Смайл деп тұр осы жерде. Ну, код форк. Good work. Мында looking up, up деп тұр. Қоймаймын. Бізде мыналардан последнийлары қалды. Не? Соларды ашып тастау керек. Ну, последний. Иә. Так, Бізде тек осылар. Не, не. Ашық қой. Сладости. Сладости, конечно. Мынау. Қасымызда мен сіңілім отыр, как всегда. Ну, ол ода YouTube каналы бар, Айназ Милашка, ну, только дымда снимать етпейді. Ну, давайте, бізде қайсыны ашамыз? Мынадан кактус ашайық. Кактус, ну, давай. Ну, интересно же. А, мында ногти. Мына күлгін ашайық. Күлгін. Иә. И самое главное. Хоп. Звездочка. Так, Ага. быстро. Давай. Міне, біздер. Так, аш, аш бетін. Бірінші қайсысын ашамыз? Бірінші тұрғанын ашайық. Давай осыны. Давай, ашайық. Тауып алдық. Мында барлығы бар, міне. Түгел. Нет. Бетті көрсетейін. Мынау ма? Қайсы? Қазір вопрос тұрғаны. Тут, вот. Кім бірінші ашады? Ашайын ба мен? Пожалуйста. Давай. Да, осылай емес қой ашатын. Бәрібір. Бірақ нормально ашылды. А, құладым. Ладно, мынау жабысып қалған, қазір күте тұр. Көзі бақырайған бір мышық шықты. Қараңыздар. Не, бір көзі бақырайған ба, бір мысық шықты. Ну, Ол мынау, мынау мынау. ең соңғысы. Ну да. Біздер закончили, енді мен мынаны ашамын. Коллекция қандай екен. Ну, ол сложно пока что-то ашпа. Ой. Мен басындағы әріптен ашып қойдым. Әй, тиіспеші. Ладно. Бәрібір оны ешкім оқыған жоқ. Мына жерге. Ой, ой. Айнас. Ну ладно. Атын біледі ғой Айназдың. Бүкіл подписчиктер. Ну ладно. Біз мынаны ашуымыз керек енді. Да. Вы угадали? Да-дам. Так, мында не деп жазып тұр? Осы жерге код ре деп жазыптым. А, Осы жерге код ре. не. Енді біз копилканы ашайық. Копилка. Енді менің очередь ол ашатын. Иә, пандочка ма ол? Ол да, конечно, мен. Так, Мен жақсы көремін вообще осы осындай. Мынау соңғысы. Мынау не екен? Шошқа ғой. Шошқа копилка болу керек. Ну ладно. Жыртылмады ма? Жыртылмадым. Бізде мынандай теңге мен осындай ине шықты. Қазір мен мына копилкаға салып тастайын. Ну, осындай жыртылды. Біз копилканы ашпаймыз вообще. Міне, Да. міне, мына Давайте жерге. осы жерге қоямыз. Мұрны. Міне, біздер келеледік. Ой. Енді жабыстырамыз. Аккуратно только. Пожалуйста, пожалуйста. Сосын тиын қайда анау? Тиын салып жібердім. Салып жібердің ба? Так Я- быстро! Не, міне. А, ну ладно. Ну, подписчики видели сияқты. Мен шынымды айтсам. Енді мына сладостиді ашамыз. Тоталь минус. Мен мына мысықты өзім салдым, білесіздер ме? Да, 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 да. Так, міне, біздер тауып алдық. Давай көреміз. Қасқа, мынау ашыла ма, ашыла ма? Жыртып қалған па? Ей, тоқташы, өзім ашамын. А, аста ашылып тұр ғой. Ну ладно, былай берсін дейді. Ну, қандай ол? Кексик. Қандай ол? Ну, сіздер догадались, как всегда. Білмеймін. Міне. Қазір мусорға салып тастайын. Вот ты хитрый. Ну ладно. Так. Ну, ашыла ма, ну, жоқ па? Мен қайдан білейін, әкел, ашып көремін. Ну, давай. Не? Эй! Мен қостым. Ну ладно. Аха. Ну, не. Ну ладно. Енді біз новыйын ашамыз. Новый. Мен ғой ашып. Так, мынау емес, новый, қазір көрсетемін. Міне, біздер мынаны ашамыз, как всегда. Не шығады екен? Құттай бірдеңе шығады мына жақта, мынау или мынау? Ну, интересно. Да. Қалай ашуға болады? Ну ладно. Если ол үлкен болып умаждалып шықса вообще. Қалай біледі? Ну ладно. Любой жерден аша берсек. Любой жерден ашып жатырмын мен. Но не ашылмайды вообще. Ну, қорқамын мен пакетімді жұлып. Мен бірінші видео түсіргенде вообще мен қорықтым ғой, пакетін жұлып алаймын, жұлмай ба, сондай. Мен білмедім солай ашатынын. Даже осылай. Вот. Мен просто күнге қарадым, сосын всё. Так. Не, Бізде төртеу қалды ма точно? Точно. Точно. А, А мынау не? А? Мынау келесі кезде ашатындар. Точно. Мынаны біздер выбирали еще. М? Біз сладостиді ашып тастадық қой. Мынау сладости ғой. А, Давай. Эй, мынау қалып қойды. Сосын біз мына геройды ашамыз. Ә, бош. А ну-ка. Так, мына. Клиент. Мында номер жоқ, но мына. Бұл үкі түсінесіздер ме, мен уже оны вообще қалай салды, мына аузын қараңыздар. Енді мынаны ашамыз. Мен ашамын. Ә, ашып алшы бетін тез. Осылай. Осылай. Камераға, потому что көрінбейді. Сен бетін ашқан жоқсың әлі. Аш мынаның бетін. Қайда оның беті? Оның беті ма? Ой. Мен просто интерес болғанда сондай. Идем мен. Интерес болғанда. Ну, давайте таба аламыз пока что. Ну, мына последний остался, ол деген мына. Ай, құладым. Ну, айтпаймын ол не екен. Сен неге айттың қыз деп? Не? Мындай Ол милашка Тока-Бока. шықты. Мынаның әріздер көзі артында көрініп тұр вообще. Бұл Тока-Бока дейді. Так. Ну ладно. Міне, осындай болып шықты. Ту. Ну, как всегда, осындайлар. Қойып жатыр. Сониктің қасында тұр ма? Да, Соник, потом мынау. Давай, енді біз мына нені ашамыз? Мә, аш. Мында нелер? Маски. Маска ашамыз, маска. Ну, қазір мен тауып аламын. Ой. Міне. Мына жерге жабыстырмасақ. Мә, аш. Наконец-то. Алдында бізге осындай шықты. Сосын бізде бір мынандай күшті шықты. Маған просто, Легендарный. просто милый. Да. Сосын Как мынау будто шықты. заяц. Ну да. Ана қалған ғой. А. Это что вообще-то? Білмеймін. Смотрите. На канал. Да, подписчик. Или Токи. Да. Не, мынандай. Мен ойладым, мына жерге қоямын. Сымайды, но мен осы жерге Ол қоямын. сыйда осындай. Мынау бітті уже. Енді Бітті ма? мынаны ашамыз. Мынау не? Но айтпаймын пока что. Сен қалай догадаться? Вот. Аватарка. Да. Білмедің ба? Ну, как всегда, сен солай ашасың. Любимый способпен. Бізде мынандай андай. Миньон. Ой, А, күшті ашылды. Пока. Мусор. мусор емес қой. Ашадым ғой. Так, мынау бірінші. Ну, ол кезде мынаны перепутали, қазір Енді біз көрсетемін. новый Мынаны перепутали, шынымды айтсам. Новый Ой, мынаны ашамыз. көрсет, мынаны перепутали, шынымды айтсам. Иә. Мен ашам. Аш тез бетін. Қазір оның беті мына соңында. Мен ғой ашатын, мен сен мынаны аштың ғой. Күшті ашылды деген. Ой, ойнамайтын ғой, не істеп қалдым? Қайда, мында ма, мында ма? Ну, білмеймін, ол өзі біледі. Қазір көреміз. О, менде осындай ашады. Давайте көреміз ашып. Күшті ашылды. Да. Қолым қап қара ғой. Менде аппақ. Мен көп сыртқа шықпадым, потому что Бол. Не мынау, не мынау, не мынау? Что это? Блестки? Ага. Наоборот, убрать нужно. Я знаю, что такое. Вау. Мен оны когда Красиво. Да. Қай? Міне. Біз біріншісін аштық. Давай, Да, клейлеме. сондайлар тырнақта осылай шығады. Күшті, а мында не? Ну, интересно. Мына айна жасаған шығады упаковка. Ладно. Міне. Не, ашамыз. Ой, ой, жабыстырамыз, қайда қашамыз? Біз уже ашып тастадық. Давай. Прям күшті шықты. Да. Енді біз календарьды ашамыз. Қазір мен оның бетін ашып қояйын. Да. Мен Не. алып шығайын. Ей, міне ол. А, мен ойлаймын, ана жерде. Давай, мына Қызыл. Иә, қызыл жасайық. Қандай? Мына төрт шығар. Мен ойлаймын, андай. Мен 5. Ну ладно, өйткені сен білесің. Не мынау? Мен білмеймін. Я не угадал, мынау емес сияқты. Мне кажется. Мен төрт деп айттым. А сен бес дейсің. Ну не? Неге қайырып қойдың? Упс. Так. Алты жоқ па шынымен? Иә, қарасайын да, біреу қалды. Это что вообще-то, кексик? Да, кекс. Ну ладно. Біз Мына бәрін алтау жоқ па, не? Біз бәрін болдық, короче. Алтау жоқ па? Иә, міне, мынау жоқ. Мынау или мынау, білмеймін қайсысы. Сен осы деген. Бәріңіз де салыңыздар. Бізде бітті. Как всегда, коллекцияны доставать ету керек. Кімге сол видео ұнады? Сол лайк и подписка. Ну, барлығыңызға пока-пока. Ну, серия қоқып жатыр, шынымды айтсам. Бардак тут.